Батысу арнасы, жайық жылу қуат кәсіпорындары, стратегиялық маңызы бар нысандар. Жылту маусым алдында облыс башысы Ғали Есқалиев бүгін Оралдың қалыпты тұрмысына бірінші кезекте жауапты мекемелерде болды. Бұл қос кәсіпорынның да қызметіне тұтынушылар тарапынан шағымдар жоқ емес. Жылту маусымының басталар шағы да таяп келеді. Дайындық қалай? Алдағы бейне материалда толығырақ. Орал қаласы бойынша су құбырының ұзындығы 500-ге жуық, ал су ағызу желісі 377 шақырымды құрайды. Олардың негізі өткен ғасырдың 60-70 жылдар салынған құбырлар. Бүгінде әбден тозығы жеткен, соның салдарынан тұтынушыларға су беруді тоқтату жиі қайталанатын құбылысқа айналып, оған оралдықтардың еті өліп кеткен. Қамданбаса және болмайды. Батыс су арнасы сыйымдылығы 50 тонна болатын 30-ға жуық резервуар алған. Апат болса, оларды қолдану жоспарда. Жиналған су 3-4 сағатқа жетеді екен. Жарылған құбырды қалпына келтіргенше осылайша амалдамақ. Қазір қаланың күнделікті суға деген сұранысы 70-75 мың текше метрге жеткен. Бұрын орнатылған қондырғылар қажетті мөлшерде суды соруға да, оны ағызып жіберуге де қауқарсыз. Тозығы жеткен техникалар кәсіпорынның қордаланған қарызы да жығылғанға жұдырық болып тұр. Біздің жұмысымыз жерге қатысты болғандықтан бірінші кезекте экскаваторлар, сосын крандар қажет. Қазіргілері әбден тозып бітті. Кәсіпорынның берешегі 1 миллиард 274 миллион 139 мың теңгеге жетті. Соның ішінде салық және өзге де бюджеттік төлемдерге 605 миллионнан асты. Жұмысшылардың орташа еңбекақысы 118 мың. Білікті мамандар жалақының аздығынан бұл жерде еңбек етуге құлықсыз. Сондықтан кадр тапшылығы да мәселеге айналып отыр. Монополист мекеменің бас ауруы тарифті көтеру болып тұр. Бас директордың айтуынша төлем қазір судың текше метріне 37, ал кәрізге 40 теңге екен. Еліміз бойынша ең арзан тариф Оралда. Қазіргі тарифпен осы жерде еңбек ететін 845 адамға ай сайын ақы төлеп, 82 техниканы күтіп ұстау мәселеге айналған. Жағдай тап осылай қалыптаса берсе, кәсіпорынның қызметі тұралап, тығырыққа тірелуі мүмкін. По водосбережению тоже они не устраивают. Әрине, тұтынушыларға сапалық қызмет көрсету керек. Ол үшін тұтынудың нақты мөлшеріне сәйкес төлем жасау, суды үнемдеу бойынша нақты есебін шығарыңыздар. Бұған дейін көлік жуу орындары, әрі сауда орындары суды қайдан алып отырғандығын білуді тапсырдым. Көпшілік өздері суды бұрғылап алдық дейді. Бірақ бұл қағаз жүзінде ғана. Есептегіштер де орнатылмаған. Осындай көрінбейтін шығындар бола тұра тұтыну бағасын көтеруді сұрайсыздар. Бұл бағытта жүйелі жұмыс болмайынша тарифті көтеруге келісім берілмейді. Атқарылатын жобалар, қажетті техникалар бойынша сұраныстарыңызды жыл соңына дейін беріңіздер. Сумен салыстырғанда жылу беруші кәсіпорынның жұмысы біркелкі жақсы. Қазір алдағы жылыту маусымына дайындық жұмыстары қызу жүріп жатыр. Қысымдылық сынақтар жасалынып, шыдасып бермей жарылған құбырлар ауыстырылуда. 2020 жылы жылу мен ыстық суды тұтыну тарифі өсірілген болатын. Соның нәтижесінде кәсіпорынның бер жақ миллиардтар жабылған. Қазір негізгі цехтарды жаңғырту жұмыстары қолға алынуда. Негізгі қазандықтардың жай және күрделі жөндеу жұмыстарына 524 миллион теңге бағытталған. Алдағы уақытта бұл бағытта жұмыстардың кешенді жоспары жасақталған. 2023-2027 жылдарға арналған инвестициялық жоба жасақталды. Жалпы құны 11 миллиард теңге. Соның 6 миллиарды кәсіпорынның өз қаражаты. Қалғаны бюджет немесе жеңілдетілген несие шарты бойынша жүзеге асырылмақ. Бірінші кезекте жылу желілері жаңартылып, қазандықтардың құрылыстары жүргізіледі. Сонымен қатар негізгі цехтарды, ондағы жабдықтарды жаңарту да жобада қарастырылған. Жылда жылыту маусым басталғанда кезі болатын мәселе жатақханалар мен пиктер құрылмаған көп қабатты үйлерге жылу беру. Оларда кәсіпорын көрсеткен қызметке жауаптылар жоқ. Биыл да осылай. Яғни қызметтің бұлтыры далаға кетіп жатыр. Тұтынушы барда төлем жоқ. И прошедшие отопительный сезон прошли. Тұрғындар уақытылы жылу алу үшін тиісті төлемдер жасау керек. Өздері де жауапкершілікті түсінуі керек. Қызметті пайдаландың ба, қарыздар болма. Ол төлемнен кәсіпорынның жұмысшылары жалақыларын алады. Қажетті жобалар жүзеге асырылады. Қала әкімдігі тұрғын үй коммуналдық шаруашылық бөлімі бұл бағытта жұмыстануды тапсырамын. Кәсіпорындар шығынды азайтып, кірісті көбейту үшін жаңа жобаларға қолдау болады. Жалпы жайық жылу қуат мекемесінің жұмысы жолға қойылып келеді. Қаланың тірлігі үшін бұл нысанның қызметі аса маңызды. Сүмбіледе су суиды, ал қазан айында қыстың алғашқы ызғары да сезіле бастайды. Біздің өңірде қарашадан басталатын қаһарлы қыста тұтынушыларды жылумен, ауыз және ыстық сумен қамтамасыз ету осы кәсіпорындағы қызметі. Көрсетілетін қызмет пен оған дайындықтың нәтижесі әрі кетсе 90-да нақты белгілі болары анық. Ақболат Мұстажаулы, Алтынбек Тынышқалиев, Аида Сағидолла, Ақжайық жаңалықтары.